Уәде беру барда өзгеге көңіл үшін айтылған сөз бар. Бұл екеуінің орындалмауы қарыз болып есептеле ме? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллях вассалату аля набийна. Жалпы мұсылман үшін уәде ол ең асыл қасиеттердің бірі. Және де уәдеде тұрмау бұл екі жүзділіктің нышандары екендігін, нышандардың белгісі екендігін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан. Екі жүздінің үш белгісі бар. Уәде берсе, уәдесін бұзады деп айтқан. Сондықтан әрбір мұсылман уәдесін орындауы, егер орындай алмаса, оған уәде бермеуі шарт. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жай өзінің баласына, әлі титтей баласына да уәде берсе немесе сөйлесе, уәдесіне тұруға және де айтқан сөзі рас болуын ескерткен. Бір бала, бір сахаба әйел баласын, балам мұнда кел, мен саған бір нәрсе беретін едім деп шақырған кезде пайғамбарымыз сұраған, беретін не нәрсең бар еді? Беретін затын көрсеткен кезде, егер жай балаңды шақыру үшін алдаған болсаң, сен өтірікші болар едің Құдайдың алдында деп айтқан сөзі бар. Сол секілді уәдеде де сол дүние бар. Әрбір адам өз баласына бір сыйлық алып беремін немесе бір жасаған бір іс-әрекетіне, сабағын орындаған үшін бір затты уәде еткен болса, оны орындау керек, міндетті түрде орындау қажет. Әйтпесем, үлкен адамға болсын, жас балаға болсын, ол уәдені орындай алмайтын алдын ала айтқаны әлдеқайда жақсырақ болады. Ол адамның көңілін аулап, кейін оның мүлдем сенім, оның бойына сенімсіздік, өзіне деген сенімсіздік тудырып, Алланың алдында күнәһар болғаннан әлдеқайда ол жақсырақ, әлі тиімдірек, және тәрбиеге де пайдалы тұсы көбірек болады.